Футболдағы төрешілердің қызметі үлкен жауапкершілікті талап етеді. Қазіргі таңда әйтеуір неше түрлі заманауи технологиялар, соның қатарында VAR құрылғысының арқасында төрешілердің қателеспеулері үшін жақсы жағдай жасалған. Бірақ та соның өзінде біраз төрешілер қате шешім қабылдап, өрескел қателіктерге жол беріп жатады. Ал бұрынғы футболда ешқандай да технологиялар болмайтын. Сол себепті де төрешілер көптеген қателіктер жасап, қаншама таза соғылған голдарды есептемей қойған. Сонымен нағыз футбол арнасы бүгінгі шығарылымда есепке алынбай қалған таза 100% голдар топтамасын сіздердің назарларыңызға ұсынатын болады. Бейнеролик басталмас бұрын еңбегімізді бағалап, видеоға лайк басып, қазақ тіліндегі футбол арнамызды қолдап тіркелулеріңізді сұраймын. Олай болса, бастайық. Фрэнк Лэмпард 2010 жылғы әлем чемпионатының 8-1 финалдық кезеңінде Англия мен Германия құрамалары жолыққан болатын. Дәл осы ойында қоғамда үлкен дау туындатқан жағдай орын алды. Матчтың 39 минуты сәтінде таблодағы есеп немістердің пайдасына 2-1 болып тұрғантын. Англия құрамасының лидер ойыншысы Фрэнк Лэмпард қақпаға алыс тұстан Нойер қорғаған қақпаға жойқын соққы бағыттайды. Әрине Нойердің бұл соққыны қайтаруы мүмкін емес еді. Негізі шын мәнінде бұл эпизодта анық таза гол соғылды. Доптың қақпа сызығынан асып кеткенін төрешіден басқа барлығы байқады. Егер бұл гол есепке алынғанда матч тағдыры мүлдем басқаша болар ма еді? Кім білсін. Дегенмен матчтың өзінде Германия құрамасы Англияны 4-1 есебімен жеңіп, ширек финалға жолдама алды. Айта кетейік, бұдан кейінгі 2014 жылы өткен әлем чемпионатында төрешілерге мұндай өрескел қателіктер жасауға атымен жол берілмеді. Бразилиядағы өткен мундиалда голдың соғылған немесе соғылмағандығын автоматты түрде анықтау құрылғысы іске қосылды. Және содан баста бүгінгі күнге дейін бұл құрылғы әділетті футболдың ажырамас бір бөлігіне айналды. Роналду. Португалдық жұлдызды шабуылшы Криштиану Роналду жалпы өзінің барлық мансабы бойы талай әділетсіздіктің құрбаны болды. Әсіресе Криштианудың соққан таза 100% голдарының көбісі есепке алынбаған. Соның бірі 2006 жылдың қазан айында орын алды. Еуро 2008 турниріне іріктеу ойындары қарсаңында Португалия өз алаңда Азербайжан құрамасына қарсы ойнады. Матчтың 26 минутында Роналду әуеден келген допты өз еркіне бағындырып, қайшылап тұрып теуіп, әдемі соққы бағыттап, қарсас қақпасына әдемі гол соғылған болатын. Алайда матч төрешісі доп қақпа сызығынан аспады деп ойлап, таза соғылған голды есепке алмады. Бұл ойында бәрібірде португалдықтар 3-0 есебімен сенімді жеңіске жетті. Алайда сонда да Роналдудың әдемі соққан голының есепке алынбағаны дұрыс болмады. Құрметті футбол сүйер көрермендер, бірер секунд уақыттарыңызды бөлуге тура келіп тұр. Статистикаға сәйкес бақандай 90%-ға жоқ көрермендеріміз видеоларымызды тіркелмей көреді екен. Қолдауларыңыз қатты қажет болуда. Егер әлі тіркелмеген болсаңыздар арнамызға жазылып, видеоға бір лайктан басып, лүпілдетіп жіберулеріңізді сұраймын. Сіздер үшін бұл жай әшейін бірнеше секундтық нәрсе. Дегенмен біз үшін бұл сіздерден үлкен қолдау болып табылады. Олай болса алдын ала алғыс білдіре отырып, әрі қарай жалғастырайын. Марко Девич 2012 жылғы Еуропа чемпионатының топтық кезең аясында Англия мен Украина құрамалары жолығып, келесі кезеңге кімнің өтетіні сарапқа салынған маңызды кездесу орын алған еді. Матчтың 48 минутында Руни гол соғып, Англияны алға шығарды. Әрі қарай Украина құрамасы таразы басын теңестіруге тырысып, әлек болды. Және 62 минутта украиналықтар қарымта шабуыл ұйымдастырып, Марко Девич таразы басын теңестіреді. Бағытталған соққы Джо Харттың қолына шығып кетіп, Джон Терри доп қақпа сызығынан асып кеткеннен кейін барып, алып шығады. Негізінде бұл жерде таза 100%-ық гол соғылған болатын. Алайда венгриялық төреші Виктор Кашай бұл таза соғылған голды есепке алмай қояды.
Матч 1-0 есебімен аяқталып, нәтижесінде ағылшындықтар топтан шығып, ширек финалға жолдама алды. Матч аяқталғаннан соң төреші өз қателігін мойындап, жанкүйерлерден кешірім сұрады. Алайда бұл кешірімнің керегі не? Маңызды голы есепке алынбаған Украина құрамасы өз жерлеріндегі өткен турнирде жеңіліспен өте сәтсіз аяқтады. Өткен видеода жасырылған футболшыны мына көрермендеріміз дұрыс тапқан екен. Мансабындағы өнер көрсеткен командалары арқылы жасыратын келесі футболшымыз назарларыңызда. Алғаш дұрыс тапқандарды келесі шығарылымда көрсетіп жариялайтын боламыз. Роналду 2022 жылғы әлем чемпионатына іріктеу ойыны қарсаңында Португалия құрамасы сырт алаңда Сербиямен күш сынасқан болатын. Және бұл матчта да төреші қателігімен даулы жанжал орын алды. Матч 2-2 есебімен тең дәрежеде өтіп жатты. Алайда жеңіске ұмтылған португалдықтар матчтың ақырғы минуттарына қарай қарқынды шабуыл ұйымдастырып, Семедодан керемет әуелеткен еткен пасынан соң Роналду қарсылас қақпасына соққы бағыттап, қорғаушы допты қақпа сызығынан алып шығуға үлгермеген еді. Бұл эпизодта негізінен Сербия құрамасының қақпасына 100% таза гол соғылды. Алайда төреші Данни Маккели бұл таза соғылған голды есепке алмады. Әрине қатты ашуланған Криш төрешіге шағымын білдірді. Десе де голландиялық арбитр өз дегеннен қайтпай Роналдуға сары қағаз көрсетті. Қатты ашуланған Роналду ойын аяқталмай жатып, капитандық белгіні лақтырып жіберіп, алаңнан кетіп қалды. Кейіннен әлгі төреші ойын соңынан кейін өз қателігін мойындап кешірім сұрады. Алайда бұда не пайда? Португалия құрамасы маңызды ұпайлардан айырылып қалды. Месси 2017 жылы Испания Ла Лигасының 17-ші туры қарсаңында Барселона сырт алаңда Валенсиямен жолықты. Бұл атышулы матчта аргентиналық жұлдызды ойыншы Лионель Месси әділетсіздіктің құрбаны болды. Кездесудің 30-шы минутында Барса ұжымы шабуыл ұйымдастырып, Луис Суарес Мессиге қарай пас асырған болатын. Топты қабылдап алған Лео Месси қарсылас қақпасына қарай бірден алыс емес нүктеден соққы бағыттайды. Валенсия қақпашысы Нето қателікке жол беріп, негізіне оның қақпасына ап-анық гол соғылған болатын. Алайда төреші үлкен қателікке жол беріп, бұл голды есепке алмай қояды. Ойын соңында испандық қорғаушы Жорди Альба бұл төрешінің жасаған өрескел қателігі болды. Мен орталық алаңда жүрсем де доптан сызықтан асып гол болғанын өз көзіммен көрдім. Үзіліс сәтінде біз барлығымыз сол эпизодты қайталап көрдік. Бұл негізінен таза гол болған еді, деп мәлімдеген болатын. Түптің түбінде бұл даулы ойын 1-1 есебімен тең аяқталып, төрешінің қателігінің кесірінен каталондық ұжым маңызды 2 ұпайдан айырылып қалды. Де Лихт 2024 жылы Чемпиондар Лигасының жартылай финалында Реал өз алаңда Бавариямен күш сынасып, аса тартысты кездесу орын алған болатын. Дегенмен бұл матчта үлкен күмәнді даулы жағдай орын алды. Ойын шиеленіске толы болып, төрешінің 90 минуттан соң қосып берген қосымша 9 минуты ұзаққа созылды. Сөйтіп қосымша 13-ші минут сәтінде неміс командасы шабуылға шығып, Кимих әуелеті білген допты Мюллер баспен қабылдап алып, Де Лихтке қарай пас асырған еді. Голландиялық қорғаушы Реал қақпасына гол соққан болатын. Алайда төреші Шимо Мартиньяк ойын эпизоды толық бітпей жатып, асқары жасап, өрескел қателік жасады. Кейіннен қайталауларда бұл эпизодта ешқандай да офсайдтың болмағандығы, яғни төрешінің қателік жасап ысқырғаны белгілі болды. Осылайша бұл польшалық төреші немістік команданы өте маңызды голдан айырып, нәтижесінде Бавария ұжымы турнирмен қош айтысты. Ойын аяқталғаннан кейін Бавария ойыншыларымен бас жаттықтырушы Томас Тухель төрешіге тоқтаусыз шағымдарын жаудырды. Төрешінің бір ғана жасаған қателігі ойын тағдырына қалай тікелей әсер етуі мүмкін екендігін осыдан ақ байқасақ болады. Роналду
2010 жылдың қараша айында Португалия мен Испания құрамалары арасында жолдастық матч өткен болатын. Жолдастық матч болса да маңызды емес. Бұл азулы құрамалар арасындағы ойындар қашанда қызыққа, әрі қызу бақталастыққа толы болатын. Дәл осы ойында португалдықтар Испанияның қақпасына жауапсыз 4 голды соғып, оларды 4-0 есебімен тасталқан етіп жеңді. Десе де кездесудің 37 минутында көптеген жанкүйер әлі күнге дейін еске алатын даулы жағдай орын алды. Топты қабылдап алған Роналду қарсылас команданың айып алаңына емін-еркін еніп, әуелі Жерар Пикені балаша жатқызып алдап өтіп, кейін алдында тұрған екі қорғаушы мен Икер Касильястардың төбесінен допты асырып жіберіп, өте керемет гол соққан еді. Алайда төреші Криштианудың бұл әдемі 100%-ық таза голын офсайдқа санап есепке алмады. Төреші бұл тоста өрескел қателікке жол берді. Офсайд позициясында болған Луиш Нани доп қақпа сызығына кіріп кеткеннен кейін барып соққы жасаған. Әрине бұдан соң Роналду қатты ашуланып, капитандық белгісін жерге лақтырып жіберді. Осындай әдемі әрі 100%-ық таза голы есепке алынбаса, қалай жынданбасын? Егер де бұл гол есепке алынғанда, онда еш күмәнсіз бұл Роналдудың мансабындағы ең әдемі голдарының бірі болатын еді. Бейл. 2016 жылдан сәуір айында атышулы әлемге әйгілі Эль Классиколық кездесу орын алып, Барселона өз алаңында Мадридтік Реалмен күш сынасқан болатын. Екі командаға да чемпион атану үшін ұпай ауадай қажет болғандықтан, бұл өте маңызды кездесу болатын. Матчтың 56 минутында Жерар Пике есеп ашып, 62 минутта Карим Бензема таразы басын теңестірді. Тең нәтижені қанағат тұтпаған мадридтіктер матчтың 80 минутында қауіпті шабуыл ұйымдастырып, Роналду әуелеткен допқа Гарет Бейл биік секіріп, паспен ұрып қарсылас қақпасына гол соққан еді. Алайда матчтың төрешісі Бейл Жорди Альбаға қарсы ереже бұзды деп есептеп, таза соғылған бұл голды есепке алмады. Негізінде бұл эпизодта ешқандай да офсайдтың болмағандығын, сондай ешқандай да ереженің бұзылмағандығын анық байқауға болады. Таза соғылған голы есептелмей қалғанына қарамастан Реал ойыншылары бәрі-бірде жеңісті жұлып ала білді. 85 минутта Криштиану гол соғып, өз командасына өте маңызды 3 ұпайды алып келді. Осымен бүгінгі шығарылымымыз өз соңына келіп жетті. Егер ұнаған болса, лайктарыңызды басуды, сондай арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Бізде басқа да өте қызықты видеолар жетерлік, көруге кеңес береміз. Келесі кездескенше аман болайық.